Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәрісімізді жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз халықаралық ұйымдар және қоршаған орта мәселелері бойынша бағдарламалар. Дәрістің жоспары бойынша екі сұрақ қараймыз. Біріккен ұлттар ұйымы бағыттары бойынша халықаралық ұйымдар қоршаған орта жағдайындағы бағдарламасы, қысқасы UNEP деп айтылады. Екінші Еуропалық экономикалық комиссия ЕЭК. Қазіргі уақытта әлемде 100-ден аса халықаралық бірлестіктер қоршаған ортаны сақтап қалу проблемаларымен айналысады. Солардың ішіндегі ең беделдісі Біріккен Ұлттар Ұйымы. Енді өздеріңіз білесіздер, Біріккен Ұлттар Ұйымы бірнеше сұрақтармен, бірнеше өзекті мәселемен айналысады. Соның ішіндегі ең бір бүгінгі өзекті болып отқан бұл қоршаған ортаны қорғау мәселелеріне қатысты. Ғаламдық экологиялық шиеленістерді, конфликттерді шешу жолдарын қарастыруда Біріккен Ұлттар Ұйымының қоршаған ортаның проблемалары мен оның дамуына арналған конференцияларының маңызы өте зор. Біріккен Ұлттар Ұйымының 1972 жылы Стокгольмда өткен қоршаған ортаны қорғау мен дамыту проблемаларына арналған конференциясы мемлекеттердің назарын адамзаттың алдында тұрған ең маңызды проблемаларға аударды. Осы конференцияда әлемдік қоғамдастықтың жаңа жолы айқындалды. Біріккен Ұлттар Ұйымы қоршаған ортаны қорғау мен дамыту проблемаларына арналған екінші конференциясы мемлекет және үкімет басшыларының қатысуымен 1992 жылы Рио-де-Жанейро қаласында өтті. Бұл маңызды конференцияда 114 елдің басшысы мен 178 елдің елші дипломаттары қатысты. 1600 мемлекеттік емес бірлестіктердің өкілдері болды. Осы конференцияда қоршаған ортаның проблемалары мен дамуын бір-бірінен бөліп қарастыруға болмайтыны атап көрсетілді. Елдің экологиялық, кедейлік және даму деңгейінің бір-бірімен байланыстылығы айтылды. Сол сияқты әлемдік қоғамдастықтың 21-ші ғасырда тұрақты түрде даму жолына түсу керектігіне шешім қабылданды. Осы конференцияда 5 маңызды құжаттың қабылданғандығын айтуымыз керек. Бірінші, қоршаған орта мен оның дамуы туралы Рио декларациясы. Екінші, 21-ші ғасыр күн тәртібі деген тағы да үлкен құжат. Үшінші, орманның барлық түрінің тұрақты дамуы, басқарылуы және сақталуы туралы өтініш. Төртінші, климаттың өзгеру проблемаларының конвенциясы. Бесінші, био әртүрліліктің конвенциясы. Осы конференцияда қабылдаған құжаттардың ең маңыздыларының бірі 21-ші ғасырдың күн тәртібі болып есептелінеді. Бұл құжат жалаңаштылық пен аштықты жеңу, қоғамның табиғатты қорғаудағы рөлі тағы басқа осылар сияқты 100-ден аса ғаламдық мәселелерді қамтыған программалардан құралған. Көріп отырсаңыздар, міне біздер Қазақстан жағдайында көбіне мына жалаңаштық пен ашықтықты түсіне бермейміз. Бұл мына теледидардан көресіңдер. Әлі де 21-ші ғасыр болса да Африканың бірнеше елдері, Оңтүстік Американың елдері әлі де осы жабайы адамдардан сәл пәл ғана ілгері болып күн көріп атқандары көрсетіледі. Олардың көбінде Африка елінің көп жерлерінде бүгінгі күнге дейін ауыз су мәселесі шешілмеген. Олар лас сулардан қоректеніп, лас сулардан керекті өздерінің ішетін суларын алып отқан әлде бірнеше халықтар жеткілікті. Сондықтан осылардың барлығы 21-ші ғасырдың күн тәртібіне еніп отыр. Күн тәртібінде барлық елдердің тұрақты түрде даму қамтамасыз ететін бағыттамалар айқындалды. Нью-Йоркте 1972 жылы өткен Біріккен Ұлттар Ұйымының генералдық бас ассамблеясында тұрақты даму стратегиясының орындалу жағдайларына талдау жүргізіліп, мына мәселелердің әлі шешімін таппағаны көрсетілді. Яғни бұдан 20 жыл бұрын, мынау 92 жылы өтетін болса, екінші конференция. Бұдан 20 жыл бұрын көрсетілген аштық пен жалаңаштықты құрту бағытында
дамыған мен дамушы елдерде өмір сүру деңгейінің ара қашықтығын жақындату мақсатында ғаламдық масштабта қоршаған ортаға түсетін антропогендік қысымды азайту жолдары мен әдістерін табу. Яғни, адамдардың қоршаған ортаға деген зиянды әсерін азайту. Адамзаттың алдағы 10 жылдықтағы бірінші реттік назар аударатын маңызды проблемалары бұл таза ауыз су мәселесі, энергетика мәселесі, көлік пен қоршаған орта, орманды қорғау, әлемдік мұхиттардың таза сақталу мәселелері. Негізі кешенді мәселе аштықты құрту, өндіру мен қолдану арасында қалыптасқан құрылымды өзгерту айтылған. Халықаралық қарым-қатынас принциптері әлемдік қоғамдастықтардың көп жылғы еңбегі негізінде қалыптасты. Қазіргі уақытта бұл принциптер былайша айтылады. Әрбір адам жақсы экологиялық жағдайда өмір сүруге құқығы бар. Бұл бірнеше елдердің конституциясында да жазылған мәселе. Екінші, әрбір мемлекет өз халқының дамуы мен сұраныстарын қанағаттандыру үшін табиғи ресурстарды қолдануға құқықтығы бар. Жеке мемлекеттің экологиялық жақсы жағдайы басқа мемлекетке зиян келтіру арқылы шешілмеу керек. Бір елдің территориясында істеліп жатқан шаруашылық іс-әрекет тек қана сол елдің ғана емес, сондай-ақ анық сыртқы шекарасында отырған мемлекеттердің де экологиясына зиян келтірмеуі керек. Яғни, трансшекаралық пен ластанумен күресу бұл да сол елдердің өзекті мәселесі. Халықаралық келісілген өлшемдер негізінде қоршаған орта мен табиғи ресурстардың жағдайы мен өзгеруіне ғаламдық, аймақтық және ұлттық деңгейде бақылау қойылу керек. Экология мен ресурстар үнемдейтін алдын қатарлы технологиялар туралы ғылыми техникалық деректерге еркін халықаралық алмасу жағдайы да жасалу керек. Мемлекеттер қауіпті экологиялық жағдайларда бір-біріне көмек көрсетуі тиіс, яғни бұл міндет. Қоршаған орта проблемалары бейбіт жағдайда шешімін әр уақытта да табу керек. Қоршаған ортаны сақтау саласында халықаралық бірлесіп қолдану объектілері былайша бөлінеді. Барлық мемлекеттерге ортақ объектілер атмосфера, озон қабаты, жер айналасында космос кеңістігі. Көптеген немесе бірнеше мемлекеттер қолданатын объектілер. Мысалы, Антарктида мәселесі, Балтық теңізін қорғау, Қара теңіз, Каспий теңіздері. Екі мемлекеттің шекара аймағындағы объектілерге, мысалы Дунай, Амур, Уссури, Қазақстанда осындай екі жақты мәселеге қатысуда Каспий теңізінің мәселесі бар. Мысалы бірнеше мемлекеттермен шекараласып жатыр. Флора мен фаунаны сақтап қалу үшін өте қорғауды қажет ететін және жоғалып бара жатқан өсімдіктер түрлері мен жануарларды есепке алып отыратын халықаралық қызыл кітап енгізілді. Әлемнің көп елдерінде ұлттық қызыл кітаптары да бар. Сондай кітап біздің Қазақстанда да бар екенін біздер жақсы білеміз. Халықаралық деңгейде қоршаған ортаны сақтау саласында келісімдер, договорлар жасалған. Атмосферада, космоста және су астында ядролық қаруды жаруға тыйым салу, космос кеңістігін, айды және де басқа аспан планеталарын зерттеу мен қолдану принциптері туралы ядролық баса қару-жарақтарды таратпау. Бұл келісімдерге Ресей мен Қазақстанда қол қойып отыр. Табиғи ресурстарды орты қолдану мен табиғат сақтау саласында көп деген конвенциялар қабылдануда халықаралық. Қоршаған ортаға әскери және басқа да зиянкестік тыйым салу, атмосфералық ауаны трансшекаралық ластауға көшіп қоныс аударып жүретін жануарларды қорғау, Антарктиканың мұхит жануарларын және тағы басқа қорғау конвенциялары бүгінгі күні жұмыс жасап жатыр. Көптеген мемлекеттерде табиғатты қалпына келтіруге бағытталған жұмыстарды қолдау үшін мемлекеттік және жекелік экологиялық фондлар жұмыс істейді. Сонымен қорыта айтқанда, ғаламдық экологиялық проблемалар шешуге бағытталған мемлекеттік қарым-қатынас туралы былай түсінуімізге болады. Бұл адамзаттың ғаламдық экологиялық проблемаларын мемлекеттік және жекелік деңгейде мемлекетаралық келісім, Біріккен Ұлттар ұйымының, ЮНЕСКО ұйымының халықаралық программалар мен проектілер дәрежесінде шешуден алған іс-әрекетін біріктіруге бағытталған жалпы мемлекеттік жұмыс болып есептелінеді. Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет.